Алматылық музей қызметкерлері қалада сақталған ең көне қобызды көрсетті. Осыдан 3 ғасыр бұрын жасалған жәдігер бүгінде Ықылас атындағы Халық музыкалық аспаптар музейінде тұр. Ұлттық аспаптың кімге тиесілі екенінің және осы күнге жетуінің өз тарихы бар. Ал мұражайлардағы осындай құнды дүниелер өрттен, судан қалай қорғалады? Толығырақ мәдениет айдарында. Ықылас атындағы Халық музыкалық аспаптар музейінде әлемнің 50-ге жуық елінің инструменттері ұсынылған. Алайда ең құнды жәдігер мына 300 жылдан бері сақталып келе жатқан қазақтың қобызы. Аспап туралы аңыз да қызық. Музейдің 4 мысалы қобыз залы. Дәл осы залда біздің музейдің ең көне аспабы сақталған, жарыспақсың аспабы. Жалпы қобыз негізінде шамандық атрибут болып саналады, көне түрі. Көбінде бақсылар, балгерлер пайдаланған, жарыспақсының аспабы 300 жылдан астам тарихы бар. 19 ғасырға жатқызылады. Жарыспақсы осы аспаппен емдік дауалық мақсатта пайдаланған. Жарыспақсы қайтыс болғаннан кейін бұл аспапты онымен бірге жерлейді. Бірақ та жергілікті тұрғындар сол моланың жанынан өткен кезде дәл осы аспаптың дыбысын естіген. Және де туысқандарымен келсе осы аспапты қаз болып жөн көреді. Енді бұл қашан келген мұнда, қалай тапсырылды, қалай сақталып тұр мұнда? Сақталуы енді қазақтың аманатымен ғой. Негізінде жарыспақсы қайтыс болғаннан кейін жарыспақсының 6 ұрпағының қолында болған. Және осы аспапты іздеу мақсатында жаңағы Талас өлкесіне біздің музейдің қызметкерлері іздеу барысында ұрпағы Бижан Рахманұлының қолынан 1983 жылы алып біздің музейдің қорына сақтауға берілген болатын. Тағы бір айта кетерлігі, мұражайда өрт қауіпсіздігі тыңғылықты ойластырылған. Мұндағы өрт сөндіру жүйесіне ерекше мән бергіміз келеді, өйткені дәл осы музейдегідей автоматтандырылған жүйе еш жерде жоқ. Е? Солай ғой. Әрине, ерекше құнды жәдігерлерді сақтауға мәдениет басқармасы көп көңіл бөлген. Сол себепті 2021 жылы музейге автоматтандырылған газдық өрт сөндіру жүйесі құрылғылары қойылған. Өрт болған жағдайда арнайы дыбыс құрылғылары келушілерге дабыл қағады. Дабыл қаққаннан кейін өздеріңіз көріп тұрған мынау есіктер бір минут уақыттан кейін жабыла бастайды. Сол бір минут уақыттың ішінде есіктер толығымен жабылады. Егер келушілер қалып қойған жағдайда, бұл есіктерді ашуға арнайы кілттер қойылған. Сол арқылы есіктер қайтадан көтерілуге мүмкіндік бар. Бізден бұны бақылап отыратын музейде 24 сағат күзетпен қамтамасыз етілген. Ол күзетшілер арнайы дайындықтан өткен. Және бұның барлығы осы бір орталықтан басқарылып отырады. Мына басқару құралдары арқылы әр залдардың өзінің номері бар. Бұл газдың ерекшелігі, әр зал жеке-жеке өз жұмыс жасайды. Қай залда өрт болады, сол залдың сигналы жанады, және де мына жерде бізде таймердің уақыты көрсетіледі. Өрт жүретін. Соның барлығын күзетші бақылап отырады. Ал газ қай жерден шығады, сол туралы? Газ арнайы бір өзінің шығатын орны бар. Жүріңіз, мен сізге көрсетейін. Осы жерде жаңағы біз залдардағы есіктер жабылғаннан кейін сигнал арнайы осы құрылғыларға түседі. Осы құрылғыларға түскеннен кейін бұл біздің газ өрт сөндіру ерекшелігі, әр залдар жеке-жеке жұмыс жасайды. Яғни қай залда өрт бар, тек сол залдың ғана өрт сөндіру құрылғылары қосылады. Ең алдымен белгілі бір залдың несіне, аппаратына сигнал беріледі. Сигнал берілгеннен кейін 2 минут уақыттан кейін жаңа келушілер толық музейден кеткен кезде бұл аппарат мына тұрған клапандарға сигнал береді. Және де осы клапандар жаңа қай залға арналған, сол залдың клапанына қосылады. Қосылғаннан кейін сигнал біздің тұрған баллондарға беріледі. Және де осы баллондардың ішінде тұрған газдар сол залға қосылып жіберіліп, сол залдағы оттегін сөндіреді, жояды, сосын біздің өртті сөндіреді. Газбен сөндіресіз тұр ғой. Газбен сөндіреді, өйткені бұл жерде құнды жәдігерлер сақталғаннан кейін оған су жіберу, пена жіберу мүмкіндіктері жоқ. Себебі біз жәдігерді құртып алмауымыз керек. Ұлттың руханиятына жататын дүниелер осылай заманауи технологиямен сақталады. Ұрпаққа аманат жәдігерлерге осылай қолғанат жасалады. Наскен Еркін, Сағындық Нарықов, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.